Тарапай осым де қолыңыз бос па? Шешкеске тақырым бір, түске дейін боспын. Бос болсаңыз бізбен бірге жүрсеңізші. Біз достарымен жиналып, балалар үйіне барамыз деп шештік. Бастамаларың өте жақсы екен. Әрине барамын. Олар мына қоғамда не өзгереді деп күтіп отырмайды. Керісінше өмірді жақсартуға өздері атсалысады. Біздің тақырбымыз азаматтық бастама. Біздің арамызда өте белсенді адамдар көп. Бірақ олар кімдер? Олар қайырымдылықты қалай жасайды? Міне бүгін бағдарламада осы әңгімен талқылайтын боламыз. Бүгінгі шоуда атыңызға мақтау айтылса, ыңғайсызданып қаласыз ба? Өзіңізді оған лайықты еместей көресіз бе? Қарадай қысылып, төменшіктей бересіз бе? Демек, сіз жылы лебізді қабылдай білмейсіз. Сондай ақ, көзілдірік киюге асықпаңыз. Біз сізге жанарыңызды жақсартуға болатын жаттығуларды көрсетеміз. Шаған кезде бірнеше минут көзіңізді жауып тұрып, жабық көзіңізбен шеңберін суретін салып аласыз. 20 рет оңға және 20 рет солға. Ашып тұрып 20 рет оңға, 20 рет солға. Тап қазір. Ауладағы сынған сәкілер мен сызылған подездерге жаныңыз ауырып жүрме. Көмекті жоғарыдан күтпеңіз. Сіз өмірді өз қолыңызбен ақ ізгілендіре аласыз. Бастамашыл көршілеріңізбен бірге. Қарсы алыңыз Айгүл Бақтыбаева және Димаш Оңғарбеков. Бұл кісілер Алматының ортасындағы өзінің үйлерінің ауласынан мұз айдын жасаған. Қошеметтеріңіз. Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Өз ауласында мұз айдын ұйымдастырған Анна мен Алексей ерлі-зайыптылар біздің студиямызда қонақта. Қошеметтеріңіз, саламатсыздар. Журналист Анна Желепова мен оған көмектескен адамдардың арқасында Алматыдағы Абай және Гагарин көшелері қиылысының тұрғындары спортпен тегін айналысуға мүмкіндік алды. Ауладағы заманауи мұз айдын өткен жылдың соңында пайда болды. Мұнда мәнерлеп сырғанау мен хоккейден және бендиден сабақ өтеді. Қатысқысы келетіндер өте көп. Пәтер иелері кооперативімен қалалық әкімшілік Аннаның бастамасын қолдады, бірақ тек сөз жүзінде. Сөйтіп оған өз қаражатын салуға тура келді. Аннаның күйеуі Алексей жұбайының бастамасына қолдау көрсетті. Димаш Оңғарбаев осы ауланың тұрғыны. Ол спорттық шараларға үнемі қатысып тұрады. Ауладағы мұз айдынын жасауға белсене көмектескен де сол. Бұрын мен компьютер ойнайтынмын, ал қазір сол мұз айдынада спортпен айналысып жүрмін. Бір қатар тұрғындар бастапқыда бұл бастаманы қабылдамай тіпті қарсы болған, бірақ балалардың қуанғанын көріп, олар да көмектесе бастаған. Қандай керемет, шынында да Айгүл ханым, осының бәрі қалай басталды? Бастама көтерген біздің көршілеріміз Анна мен Алексей. Біз бірден қолдап шықтық. Біріншіден суға рұқсат алдық, жарық жүргіздік, айналасын қоршадық. Осылай мұзды дайындап. Сол жерге де рұқсат алған шығарсыздар? Жерге де рұқсат алып. Бұған біздің көршілеріміз, ауыл тұрғындары, әріптестеріміз, қаланың қайырымды тұрғындары көмектесті. Біздің оларға алғысымыз шексіз. Аняның идея Анядан туды негізі. Ал енді игілікті бәрімізге ортақ. Бәрекелді. Ал енді өздеріңіз сол мұз айдынында сырғанайсыздар ма? Сырғанағанда балаларымыз сырғанайды, қызым сырғанайды. Мағанда жүр, үйде отырғанша бізбен бірге сырғана, коньки ал деп шақырады. Бірақ оған бұрын соңды спортпен айналысып болған соң әлі де дайын емеспін. Тамаша, демек бұл мұз айдында тегін сырғанауға болады. Солай ғой. Біздің алаңда тегін деп айтпаймыз, бірақ ақылы емес, билет сатпаймыз. Бұл енді қайырымдылық жүйесі бойынша. Коммерциялық емес бізің. Ие, коммерциялық емес. Бірақ дегенмен судың, жа, светтің ақшасын төлеу керек қой. Кім сырғанағысы келеді, сол өзінің үлесін қосып. Қосады. Солай келіп сырғанауға болады. Ол жиналған қаржы
сол алаңды жақсарту шараларына, жаңағы жарық пен суға жұмсалады. Шын мәнінде ауланда жаңағы сырғанайтын мұз айдын болғанға не жетсін? Солай емес пе, Димаш? Иә, солай. Әрине. Біздің мұз айдана жерде іштеңке жоқ болған жоқ. Ағаштар жатқан, қалың қар жатқан. Сосын біз бәріміз жиналып, мен болған жоқпын ол кезде. Біздің адамдардың бәрі жиналып, бір трактор алып, қардың бәрі тазалаған. Ағаштарды алып тастаған, бір күннің ішінде оның бәрін жасап тастаған. Тамаша. Анна мен Алексей ол кезде болған ол жақта. Екеу ғана жасаған. Сосын кім келді, көмектесті, мен айттым. Не істеп отырсыңдар? Мұз айдана істеп отырмыз деді. Мен соларға айтып отырмын. Сізге көмектесуге бола ма? Я, болады деді маған. Кел, достарын бәрін шақыр. Сосын мен келдім, күнде көмектесіп, ақырындап-ақырындап салдық. Бірінші, қазір біз мұз айдана салып атқан 3 жыл болды бізде. 3 жыл болды. Я, енді бірінші жылда мұз айдана мұзы қисық болған. Сырғанауға қиын болған, борттар бізде қардан болған. Екінші жылда біз ақырындап ойланып, қоршау салдыңыздар ма? Қоршау салдық, үлкен қоршау, үшінші жылда бірақ салдық. Ал екінші жылда біз ағаштан бортты жасадық. Бәрекелді. Жалпы сіздердің осы телекөрермендерге айтар қандай кеңестеріңіз бар? Егер жандай ойлары болса, өз балалар үшін өз есіктерін алынан, аулаларынан алаңдар ашамыз десе, демеушілер табуға көмектесеміз. Ал енді жалпы осыны жасаған адамдар саны қанша болды? Осы мұз айдынын жасаған. Волонтерымыз 12 адам. Енді осы жаңа спорт айдынында қандай спорт түрлерімен шұғылданады? Кешке жақын біз үлкен ағалармен шайбамен хоккей ойнаймыз. Күндіз доппен хоккей болады, қалай бенди деп айталады. Сосын шайбамен кішкентай хоккей бар, Алексей тренері болады. Сенбі, жексенбі күндері жаттықтырушылар келіп, конькиге тұра алмайтын балаларды, қыздарды үйретеді. Ол енді ақылы. Ал осы балаларды қанша жастан бастап алады? Жасқа қарамайды. 4 жастан балалар. Сырғанаймын деген баланың бәрі сол мұз айдында жүр. Секция бізде 8 мың тұрады. Оның ақшаның бәрі тренерге зарплатаға кетеді. Осы игі істеріңіздің жақсылығын көре беріңіздер. Сіздер сияқты адамдар қаламызда көп болса, қаламыз одан сайын көркей береді деген үміттемін. Рахмет сіздерге. Тағы бір белсенді азаматты студияға шақырғым келіп тұр. Мейірбек Жұмабеков. Қарсы алыңыздар. Алматылық Мейірбек Жұмабеков бала кезінде боксқа қатты қызығыпты. Мейірбек 2 жыл бұрын Алматыда Баракуда бокс клубын ашты. Жеке бокс клубтары Мейірбекке табыс әкелмейді. Алматылық жастарға бокспен шұғылдануға жағдай жасап беріп, солардың жетістігін көргенде Мейірбектің бала кездегі арманы орындалғандай болады. Өз қаражатыңыздан осы бокс клубын ашуға не себеп болды? Ең біріншіден боксқа, спортқа деген қызығушылық, өзімнің махаббатым десе болады спорт түріне. Және бізде бокс басқа спорт түрлеріне қарағанда Қазақстанда бір ұлттық спорт десе де болады ғой. Сондықтан кішкентай кезімнен сол спортқа қатты қызықтым. Ағаларымыз кезіндегі Бекзат Саттарханов сияқты, Василий Жиров сияқты жеңіске жеткен кезде менде де сондай іште сезім болатын, солар сияқты чемпион болсам ба деген. Бірақ өкінішке орай ата-анам бокс денсаулыққа зиян, ертең бір не алып, жарақат алып қаласың деп мен жібермей қойған. 2013 жылы сол арманымды жүзеге асыруға мүмкіндік туды. Сөйтіп бокс клубын өйтіп ашып кеттім Алматы қаласында. Ал осы бокс клубына балаларды қанша жастан бастап аласыз? Боксқа жалпы 10 жастан бастап қабылдайды. Себебі бала сол кезден бастап дайын болу керек. Бірақ біз кейіннен аша келе жастарын 7 жасқа шейін түсірдік. Себебі бала мектепке жаңағы оқуға қалай дайындалса да спорт түріне де солай дайындалу керек. Негізі енді жағдайы жоқ жасөспірім балалар келіп жатса, құлшынып сондай бір спортпен айналысқысы келіп тұрса бетін қақпайтын шығарсыздар? Әрине, біз бас кезінде ашылған кезде осылай қаражатымыз жетпейді, немесе мүмкіндігіміз болмай жатыр деген балаларды алып біраз жаттықтырдық. Егер балада шынымен сондай құлшыныс жақсы көрініп тұрса, біз тек қана оны
жарыстарға шығарып алдық шығар ұмытыламыз да. Себебі өзімізге де сол жақсы, өзімізден нәтиже, жұмысыңның нәтижесін көрген сайын жұмысқа деген ынтаң одан бетер көбейе түседі. Иә, көбейе түседі. Сондықтан біз әр қашанда ондайға қолдаймыз. Сіздің осы спорт клубыңыз қолжетімді бағада ма? Шамамен, мысалы, балалар, кішкентай балалар 11000 теңге айына. Егер басқа каратэ немен салыстырғанда 12000-15000-нан 11000 орта баға деп есептеймін. Сіз жаттықтырып жүрген балалардың арасында жетістікке жеткен балалар бар ма? Біздің Тимур Дуанбеков деген баламыз халықаралық жарысқа барып келді. Талғарда болған. Бұл 2 жылдағы ең бірінші нәтижелеріміздің бірі. Бірақ ең басты мәселе бұл жерде бізде чемпион дайындау емес. Алдыңғыдай ата-анамның қорқынышы болды ғой, бокс қауіпті деген. Соны мүмкіндігінше біз қазір фитнес жағын, бокс пен фитнесті араластырып, екеуінен мүмкіндігінше денсаулыққа аз зиян тиетін деп жасау керек. Мақсат физикалық түрде дені сау ұрпақ дайындау. Бәрекелді. Қазір студияға өрт жағдайында өз көмегін аямаған Қайсар Шегебайды шақырғым келіп тұр. Қарсы алыңыздар. Ал енді Қайсар, үйі өртенгендерге ең алғаш қол ұшын берген өзіңіз, солай ма? Иә, солай. Сол жағдай болған кезінде біз жаңалықтан көрген едік. Кейін Әлжан Палымбетов деген досым кешке ара звондап, сол жағдай көрген соң көмектесейік деп ұсыныс айтты. Кешке ара босаған соң барып көрген едік сол кезде өрт болған жерге. Палаткалар тұрған еді, ішіне кіріп өзіміз заттарымызды қалдырып көрейік деген едік. Іші бәрі шашылып, орын-орнынан тұрмай, ешкім қарап жатқан жоқ та. Әлжан Палымбетов. Бұл туралы сюжет көрсетіледі екен, экранға назар аударып қарайық. 2013 жылы 27 маусымда Алматының орталығында жанармай көлігі жарылды. Қаулаған өрт маңайдағы көп қабатты үйді де шарпыды. Жанармай көлігінің жүргізушісі қаза тапты. Абырой болғанда өртке оранған үйдің бірде-бір тұрғыны зардап шеккен жоқ. Бәрі сыртқа шығып үлгерді. Бірақ 39 пәтерді өрт шалып, 2 пәтер мүлде жанып кетті. 14 пәтер жартылай өртенді. Тілсіз жаудан зардап шеккендерге қала тұрғындары көмек көрсетті. 30-дан астам еріктілер 6 күн бойы жұмыс істеп, жиналған заттарды баспанасынан айырылғандарға бөліп берді. Сол өрт шалған жерде қанша күн жүрдіңіздер? Қанша уақыт? Бір аптадай. Күні бойы 8 адам болып жүретінбіз. Біз сол жағдай болған кезінде Әлжан ғаламтор бойынша жарнама жіберген еді. Кім қалай көмектесе алатын бойынша. Кейін бізге күні бойы адамдар звондайтын. Сөйтіп? Сол кезде біз айтатынбыз қандай уақытқа, қандай көмекпен келе алатындарыңызды. Адамның басына қандай жағдай түссе де бәрін біреу келіп жасап береді деп күтіп отырудың қажеті жоқ сияқты. Дегенмен де осындай жақсы азаматтар болған кезде өмір гүлдене түсетін сияқты. Сіздерге үлкен рахмет. Айналаңызға осылай жақсылық сеуіп жүрген қалпыңыздан таймаңыздар. Сіздерге көп рахмет. Алдағы бағдарламада мақтау естісеңіз қысылып, қуанудың орнына өз бойыңыздан кемшілік іздей бастайсыз ба? Сізге жылы лебізден ләззат алуды үйренетін кез келді. Жақын арада жанарыңызға жәрдемдесіңіз. Арнайы жаттығулар жасасаңыз, көзіңіз жақсы көретін болады. Айтыңызшы, көзіңіз жақсы көре ме? Шын мәнінде бүгін ол өзекті мәселе. Бас бапкеріміз Үнжу көзге жаттығу жасайтын кез келді. Адам айналасында болып жатқан іс-әрекеттердің 90%-дай хабарын көз арқылы алып отырады екен. Жалпы адамның көзінде оны арлы-берлі қозғалтып тұратын 6 бұлшықет бар. Соны барынша айналдырамыз. Осы жаттығудың көмегімен біз ара қашықтықты сақтай отырып, бір нүкте мен екінші нүктенің аралығындағы нысанды анық көретін боламыз. Көздің бұлшықеттері адам ағзасындағы ең белсенді бұлшықет. Сондықтан оларды міндетті түрде жаттықтырып отыру керек. Ал қарапайым жаттығулармен көз жанарымызды сақтауға бола ма? Сол арқылы оның қабілетін арттыра аламыз ба? Мұны білгіңіз келсе, дәл қазір осы бағдарламаны көріңіз. Негізі көзіміздің айналасында бізде тура денеміздегідей бұлшықеттер бар. Сол бұлшықеттер ұзақ уақыт жұмыс жасамаса, оның қызметі нашарлай түсетіні бәрімізге анық. Ал көздің көру қабілетін ары қарай екеселендіру үшін біз күнделікті өте қарапайым жаттығулар жасасақ болады.
негізі енді сіз көзі нашар көретін адамдарды кездестіріп бедіңіз, осындай жаттығу арқылы көзін қалыпқа келтірген? Иә, біздің орталықта көбінесе біз әйел кісілермен жұмыс дегеннен кейін, бір әйел кісінің көзі жаңағындай плюс 4 болған болатын, және екі көз екі түрлі болды. Біреуісі бір көзі плюс 4, бір көзі 3.5. Біздің жаттығуларды жасау арқылы бір-екі айдың ішінде плюс 2-ге түсті. Енді осы көздің жақсы көруіне септігін тигізетін жаттығуларды ара тұра жасап тұрғанда дұрыс шығар. Бірақ осы генетикалық ауытқулары бар адамдар дәрігердің кеңесіне жүгінгені дұрыс болатын шығар. Міндетті түрде ең алдымен дәрігердің көмегіне жүгініп барып қана осы жаттығуларды қосымша жасайсыздар. Иә. Сонан соң менің естуімше әйелдер мен ерлер қауымы бөлек көреді екен. Дұрыс айтасыз. Әрқалай көреді екен. Әрқалай көреді, кейде әйел баласы ер кісілерге жаны ренжіп жатады. Көз алдында тұрған нәрсені көрмейсің ба деп мысалы. Ал ер кісілерде шында да мынау бинокулярлық дамыған әйел кісілерге қарағанда. Сол себептен олар алыстағы заттарды жақсы көреді. Ауқымды, алыста, былай бәрін қарайды ғой, көз алдындағы заттарды жақсы көреді. Өйткені олар жаңындай өзінің жан дүниесі бір аңшылыққа, сондай бір неге жақын болып тұрады ер кісілердің. Олар барлығын жаңында аумақты жерді бірден қамтып көре алады. Ал әйел баласы көбінесе жаңа үйдің шаруасына, ол әйел баласы тамақ істеп жүріп балаға да қарай алады, сол себептен күйеуіне де қарайды. Дұрыс айтасыз. Көзінің алдындағы заттарға әйел баласы көп. Иә, әйел адамның назарында үнемі күйеу жүреді. Мен бір нәрсені түсінейін дедім. Мен жанында тұрсам да қарамайды да, күйеуім алыстағы біреуге қарап тұрады. Сол ана көзі көрмейді екен ғой жанындағыны. Енді түсіндім. Жаттығулар өте оп-оңай. Барлығымыз білетініміз жаңа көзіміздің қарашығын оңға және солға шегіне дейін жеткіземіз. Бәріміз бірге жасап көрейік. Ал қыздар, бәріміз бірге жасайық. Бірінші оңға, содан кейін солға. Солға. Үнді биін орындайтын қыздар секілді оңға және солға. Басыңыз бір жерде тұрады, тек қана көзіңіз. Осыны 20 рет жасайсыз. Содан соң қарашықты жоғары және төмен. Қыздар, жасаймыз. Көз шаршаған кезде бірнеше минут көзіңізді жауып тұрып, жабық көзіңізбен шеңберін суретін салып аласыз. 20 рет оңға және 20 рет солға. Ашып тұрып 20 рет оңға, 20 рет солға. Жаттығулар енді өте көп көзге арналған. Мәселен, шеңбердің жартысын төменнен салу. Төменнен оңнан, төменнен алып келіп солға. Айдың суретін саламыз, иә? Айдың суретін саласыздар. Содан кейін кейде көзді қатты жұмғанда жақсы. Қатты жұмып қайтадан ашасыз. Қатты жұмып қайтадан ашамыз. Және де көзге көбінесе мына жерге әжім түспеу үшін сіздер қолыңызды салқын суда ұстап тұра аласыздар, немесе салқын қияр торап тастап маңайына қойып тастауға болады. Ол әжімге байланысты. Ал енді екі қолыңызды, екі саусағыңызды көздің екі жағына қойыңыз. Көзді көбірек ашыңыз. Енді көзді сәл-сәл сыңырайтқан кезде, сыңырайтасыз ғой, мына жақта байқасаңыз, дірілдей бастайды екі жақтағы тамырлар. Дірілдей бастайды. Ол бұлшықеттің, мынау маңайындағы бұлшықеттің өзінің жаңағындай әлсіздігінен пайда болады. Қазір енді жасап көрейік, бірнеше рет сіздер байқайсыздар. Қаттырақ аштық және де сыңырайттық. Сыңырайтқан кезде кәдімгідей дірілейді. Тағы да аштық, тағы да сыңырайттық, тағы да аштық. Осыны 10-15 рет жасаған кезде 15-14 ретте мынау дірілдегені қайтады. Сонда бұл жаттығу не үшін арналған? Бұл жаттығу мынау көздің маңайындағы әжімдерді алып тастауға арналған. Екесе пайдасы бар дейсіз ғой бұл жаттығудың. Екесе пайдасы бар. Көзге арналған жаттығулар жасағаннан кейін ертеңінде көзімізді аша алмай қалатын кез болмай ма? Ондай болмайды. Аша аласыздар. Ең бастысы, сіз көзбен жұмыс істеген кезде міндетті түрде оны ауыртып жасау емес, жеңіл желпі бірдеңе байқалу керек сізге. Ал шамамен күніне осыған қанша уақыт кетеді? 10-15 минут. Көп шамасы ары кетсе, иә. Енді сенің айтайын дегенің, Інжу, егер көзім жақсы көреді деп осы көзіміздің айналасына арналған жаттығуларды жасамасақ, көздің айналасындағы бұлшықеттер әлсіреп қалады дегенің ғой. Әрине, көздердің шынында да бұлшықеттері әлсірейді. Оған қоса көзді кәдімгідей күту керек. Жарық күнге шыққан кезде көзілдірік
таққан абзал. Содан кейін түрлі жаңында көздің гигиенасы дейміз, дұрыстап тазартып жуу деген сияқты. Содан кейін көзіңіз кейде тартып ауыратындығы болады. Ол бұлшықеттердің жаңағындай нерв жүйесіне байланысты. Көздің нерв жүйесіне байланысты бір аурулар пайда болады. Енді әрине дәрігердің жаңағындай жазған емінен кейін барып, сіз бұл жаттығуларды бірге жасай аласыз. Дегенмен алдын алатын жаттығуларға да бұл жатады. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеген дұрыс қой. Көзімізге бар болғаны 15 минутты арнасақ, біз көзімізді сауықтырып қана қоймай, жаңағы кәртейгенше көзіміздің жақсы көру қабілетін арттырамыз. Ал олай болса, Інжу ханым, сізге бүгін керемет ақыл кеңес бергеніңіз үшін алғыс айтамын. Көп рахмет. Қас қағым сәттен соң өз өзіңізге күмәнданғанды қойып, мақтау сөзді дұрыс қабылдап үйреніңіз. Ту, Айнұр, бүгін әдемі болып құлпырып кетіпсің ғой. Қойыңызшы, Шынар апай, басқа күніне түрім жаман ба? Құдайым ау, Айнұр. Мен енді олай деген жоқпын ғой. Бірақ Айнұр саған өзіңе айтылған жылы лебіздерді қалай қабылдау керектігін үйрену керек сияқты. Олай болмайды. Жарайды, ойланайық. Қадірлі қыздар, өздеріңнің, өзгенің сіздерге айтқан жылы лебіздерін қалай қабылдаған кездеріңіз естеріңізде ме? Мысалы, мүмкін сіздер қысылып, ұялып, үндемей қалған шығарсыздар. Одан қалса, рахмет сізде деп күбірлеген шығарсыздар. Болмаса ашуланып, қойыңызшы, олай емес деген шығарсыздар. Егер осы келтірілген мысалдардың біреуіне болсын, иә деп жауап берген болсаңыз, психологтың кеңесіне құлақ түре отырыңыз. Мен де үнемі елдің алдында жүрсем де жылы лебізді қабылдай алмайтынымды аңғардым. Ал енді біздің қыздар қалай жылы лебізді қабылдайды екен, оны экраннан көрсек. Жаңа экраннан көргенде қазақтың қыздары комплиментті дұрыс қабылдай алуды білмейді екен. Комплимент айта білу, комплиментті қабылдай білу де адамның өмірінде үлкен рөл атқарады екен. Олай болса, студиямызға келген қонақпен таныс болыңыздар, психолог Бақыт Дастанқызы. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Комплиментті қабылдаудың өзі үлкен өнер ғой. Комплимент айтылу керек, комплиментті де дұрыс қабылдай алу керек. Адамға да үлкен бір жақсы әсер етеді комплимент деген. Адамның өмірі ұзаруы мүмкін. Мысалы, өзінің жұмысы жақсаруы мүмкін. Көңіл күйі түсіп тұрса, көңіл күйі көтерілуі мүмкін деген сияқты. Сондықтан ол комплимент жалпы адамның өмірінде үлкен жақсылық алып келеді. Ал жаңағы мақтаудан ләззат алуға не кедергі келтіреді? Енді бізде мақтаудан ләззат ала алмайтын да адамдар кездеседі. Қандай адамдар? Мысалы, олар ішінде бір қорқынышы бар, үрейі бар. Мына сондай адамдар болуы мүмкін. Ал қандай дұрыс емес реакциялар болады? Мысалы, егер сізге комплимент айтып тұрған уақытта, сіз оған мән аудармасаңыз, онда ол ойлап қалуы мүмкін. Бізді менсінбей тұр ма, жоқ әлде біздің сөзімізді неге құлақ аспай тұр деген сияқты болуы мүмкін. Сен өзің әдемі болып кетіпсің деген сияқты, мысалы, комплимент айтатын болса, жоқ, мен әдемі емеспін, мен керісінше семіріп кеткенге ұқсаймын, мен түрім бұрынғыдан нашар сияқты деп айтатын болатын болса, бұл да дұрыс емес болып есептеледі. Сондықтан комплиментті жаңағы комплимент жасаған кезде әрбір қыз бала болсын, әрбір қандай әйел заты болсын, комплиментке дұрыс реакция бере білу керек. Сол комплиментке мысалы жауап ретінде көп жағдай жақсылап, мысалы жымиятын болатын болса, өзінің бетінің жаңа эмоциясын, жылы эмоциясын білдіретін болатын болса, онда жаңағы комплимент жақсы қабылданған болып есептеледі. Жақсы түсінікті, комплиментті қабылдау керек, бірақ қабылдау керек болғанда қалай? Маңыздысы осы емес пе? Міндетті түрде қабылдай алу керек, ол қабылдай алудың өзінің бір бір шарттары да, белгілері де бар. Соны жаңағы мен сіздерге қазір көрсетіп берейін. Көрсетіңіз, иә. Көрсетіп берейін.
Ал қыздар, олай болса, сіздер өздеріңізге түртіп жазып отырыңыздар керегін. Комплименттің бірінші мысал дұрыс жақтары. Жымиып алғыс білдіру қажет дейді. Комплиментті айтқан уақытта тек қана үндемей емес, міндетті түрде өзіңіздің жаңа бет әлпетіңіз, сіздің эмоцияңыз, жаңағы комплиментті қабылдап тұрғандағы сіздің реакцияңыз жылы болып, комплиментті осылай жауап реакциясы ретінде осылай жымиып алғыс білдіру қажет деп есептейміз. Бұл біріншісі. Комплимент айтқан уақытта міндетті түрде адамның көзіне қараған дұрыс дейді. Мысалы, біздер де көп жағдайларда, мысалы, адамдар тікелей көзіне қарап айтпаса, онда ол оған айтылмаған комплимент сияқты, ол басқа жаққа айтылған сияқты есептеліп тұрады. Сондықтан тікелей психологияда бұл контакты, яғни көз арқылы беріледі. Сондықтан көзіне қараған дұрыс болып есептелінеді. Өте жақсы. Үшіншісі, және тура мағынасында қабылдау керек. Кейбіреулері мынау комплимент айтып тұрмаған, яғни менен бірдеңке қажет деп тұрма өзі деген сияқты ой қабылдап қалуы мүмкін. Кез келген комплименттің барлығын тура мағынасында қабылдау керек болып есептелінеді. Рахмет сізге. Ал енді мен студияға ерекше бір қонақты шақырғым келіп тұр. Талай қыздың арманы, ел мақтаған, қыз жақтаған сері жігіт Кентал. Сәлеметсіздер ма, қадірлі арулар, Шынар апай, сіз жылдан жылға сұлуланып жасарып барасыз. Рахмет. Айнұр, сенің сол баяғы қалпың. Рахмет. Ажарына, ақылына сай, аруды көргеніме қуаныштым. Тамаша, рахмет. Қош келдің, Кентал Сөрлет. Кентал, мен жаңа байқап отырым, сен мұна... өнерді жетік меңгерген сияқтысың. Осыны өмірде жиі қолданасың ба? Өнер адам болғандықтан айналамда үнемі сұлу да ақылды қыздар жүреді. Сондықтан мақтау айтпай, жылы лебізінді білдірмей жүру мүмкін емес. Ал сен қандай комплиментті жетесің? Ол қызға байланысты ғой. Әр қыздың өз ерекшелігі бар. Оны соны көре білу керек. Мысалы, көздеріңіз ерекше екен дегенмен көрі. Жұмыс қандай көлім деп тұр. Көз қарасыңыз не деген тартымды деген дұрыс айтқы. Шынында. Көзің әдемі деген. Айтпақшы, жігіттерде де мақтауды жылы сөзді жақсы көреді. Қандай мақтауды жақсы көреді? Біз соны біліп алайық. Тыңда алыңдар қыздар. Еркек. Адам екенсің. Адам екенсің. Түф. Азаматсың деп. Азамат. Аузын ашса жүрегі көрінеді. Жүрегі көрінеді, иә. Кентал, бүгін алған білімімізді бекітуге көмектессең, ол үшін бізге 5 қыз керек. Қарындас. Қайда жүрдің сен? Осы күнге дейін мен сені іздедім ғой. Түрінен айналып кетейін. Түф! Айқау! Қай анадан жаралғансың сен? Қолың қандай, сақинаң қандай әдемі? Бриллиант па? Енді жаңа Кенталдың 5 қызды жасаған реакциясын талдап өтетін болсам. Енді бірінші комплиментті бұл өте орынды деп ойлаймын. Ал енді екіншісінде сіз бұның көзіне тура қарап айтқан жоқсыз, содан кейін сіз ұрсып тұрғандай болдыңыз. Үшінші қыздың да комплиментінде тура солай болды. Жаңағы сіз тек қана ана төбеден қарап тұрған бастықтар, әке бір рөлінде, бастықтың рөлінде, ұрсу рөлінде ойнадыңыз. Екінші, үшінші, төртінші комплименттеріңіз бізге мысал комплимент ретінде қабылданған жоқ. Ал енді сіздің жаңағы бірінші, содан кейін бесінші жасаған, тіпті бесінші жасаған қызға жасаған комплиментіңіз тіпті деген керемет болды десем де болады. Жылы лебізді білдіру мен оны қабылдаудың құпиясына ашқан психологқа алғыс білдіреміз. Көп рахмет сізге. Енді біз жылы лебіз айтқан кезде өзімізді қалай ұстау керектігін білетін боламыз. Өз өзіңізді қалай көресіз, солай қабылдаңыз, өзіңізді жақсы көріңіз. Ал енді бүгін біздің студиямызға алтын уақыттарын қиып келген қонақтарға үлкен алғысымызды айтамыз. Сөйте отырып, Кентал, біз сізден бір ән сұраймыз. Біз жақсылап тыңдайық, сізден ән сұраймыз. Ай, жан.
сенім сені тербете ме жаным ай жаным ай жаным ай жаным ай айдай қара көзіңмен жүрегімді тербеп сезім мен алдай жаным ай жаным ай жаным ай сені сүйем бағым ай елдің көзбен сен ойнай I'm